Толассыз жауған жауын шашын Қошқарата өзенінің бойындағы Таңнұры көшесінің тұрғындарын да әбігерге салды. Онсыз да апатты деп танылып, құлағалы тұрған нөмірі 17-ші үй шелектеп жауған жаңбырдың салдарынан жермен жексен болды. Абырой болғанда шаңырақтағы 6 бала аман. Аянышты жағдайға тілшіміз қанықты. Жаңбыр жауған, сөйтіп артынан су тамшылап, арты құлады, бірінші үйіміздің арты құлады. Жаңбырдың суы ішіне кіріп кетті. Содан кейін үсті құлады, екінші этажымыз. Көшеде қалдық. Әр үйде жүрміз, әр үйде қонамыз, қайға барамыз білмейміз. Бүгін әкімшілікке бардық, көмек сұрадық, көмек береміз деп айтты. Оқиға бейсенбіден жұмаға қараған түні сағат 3-4 шамасында болған. Екі қабатты тұрғын үйдің ішінде бір емес ағалы інілі қос отбасы мүшелері шырт ұйқыда жатқан. Ескі үй шыдас бермей жермен жексен болғанда көршілердің де зәре құты қашты. Аспан айналып жерге түскендей күй кештік дейді куәгерлер. Бұм айтты да бірінен кейін, мен ойладым, мен там құлап түсті ме, не болды деп далаға шығайын десім, ешігім ашылмайды. Кірпішті бәрі есікке жиналып қапты. Маяқты балам жатық шығынды, балам шықты да, айтты, ай не болды десім, сосед үй құлап түсті дейді. Ойбай, қашықсық, сосед үй жоқ, екі этаж еді бұл жерде. Алты баламен далада қалған қос отбасы қазір көрші қолаңды паналап отыр. Олардың өзі мәз жағдайда емес. Бір кездері апатты деп танылып, сүрілуі тиіс болған ескі үйде тұрады. Жаңасын салғыларақ келген, бірақ сәулет және қала құрылысы бөлімі рұқсат бермейтін көрінеді. Мына жақтан аққан ағын су, мына қостан келген ағын су екеуінің арнасы келгенде мына үйдің астынан тесіп шығып, қарсы шықты бұлардың. Үйінде газ құрылмаған, газ құруына да бір-екі аптада газ кіру керек еді. Газ болғанда көлік көкке ұшатын еді. Баспаған тауымыз жоқ, ашпаған есігі жоқ халықтың барлығының да мен бәрі құлайын деп тұрған жағдайды көріп отырсыздар. Бұл тағы екі үй құлайын деп тұр осы жерде. Барып там салайын десе оларға қаражат бөлінбейді, өздерің үшін дейді. Алдыда орналасқан үй тұрғындары жауын шашын жауған күні күндіз күлкі түнде ұйқыдан айырыламыз дейді. Үйіндінің астында қалудан қорқады. Айтпай келген апаттың шығын мөлшерін арнайы құрылған комиссия анықтауға көшті. Тиісті көмек көрсетіледі деп сенейік. Әй, бұзылады ол жерге пропискіге қоюға болмайды, сатуға болмайды, алуға болмайды, әйтеуір сондай бір бәлелері көп қой, іштеңге болмайды, әйтеуір тек қана астында қалып өлуге болады, басқа іштеңге болмайды. Гүлсанат Қалымырзақ, Забай Құралбаев, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат.